Ақша қажет болса, бөтен адамдардан сұра. Ақыл керек болса, досыңмен сырлас. Ал саған ештеңе қажет болмаса, туыстарыңа бар. Қателесуден қорқып артқа шегінгенше, алға ұмтылып тәуекел ету, жетістіктің басты қадамы. Ең бастысы алға мақсат қоя білсең болғаны. Өмір деген азу тозу семіру, жастық өтіп қарттыққа да жеңілу. Өмір деген сағыну һәм ұмыту, өмір деген ғашық болу жеріну. Өмір деген арғы жақты сөз қылу, өз-өзіңе риза болу жазғыру. Туған күнді тойлап жүріп бір күні, өмір деген андаусызда көз жұму. Мені жек көретіндерді жек көруге уақытым жоқ. Өйткені мені сыйлайтындарды сыйлаудан босамаймын. Барыңды күзет, арыңды күзет, өзгені сынағанша өзіңді түзет. Адамның ісі қандай болса, өзі де сондай. Біз неге сондаймыз? Көңілді жүрсең жеңілтек, тыныш жүрсең ынжық, қыдырса қаңғыбас, қыдырмаса ауру. Қарасаң түк көрмеген, қарамасаң көкірек, байып кетсе алаяқ, кедей болса бейшара. Көтерілсе көкесі бар деп күндейміз, басына іс түссе жан жағынан жүндейміз, ішіп кетсе сорлыға сол керек деп күлеміз. Алланың әмірін орындаса, арап құл деп жүреміз. Отырса опақ, тұрса сопақ, жатсаң жақпайсың, сонда қалай өмір сүру керек? Ұштары жоқ қылыштың өткірінен не пайда? Бірлігі жоқ туыстың көптігінен не пайда? Ішіне адам кірмесе сарайыңнан не пайда? Араласып жүрмесе ағайыннан не пайда? Әйелің ақылды болса, ағайын тыныш. Күйеуің ақылды болса, жаның тыныш. Қызың ақылды болса, ауыл тыныш. Көршің ақылды болса, көше тыныш. Келінің ақылды болса, әлем тыныш. Өсек деген қандай, я? Өзің жайлы тіпті өзің білмейтін нәрселерді естіп жатасың. Өмірді барлығы әділ дейді. Мына тағдыр адамның жанын жейді. Тірісінде өсектемеген адам бар ма? Тек қана өлгеннен кейін қадірлейді. Қалжыңдадық, қатты-қатты ойнадық. Күлгенді де, ілгенді де қоймадық. Қай-қай сөзді де айту үшін жаралған, бірақ соны айтқан абзал ойланып. Ей өмір, қанша шындықты айтып, шырылдасам да, неге сумаңдаған екі жүзділер өтірікшілер жеңіп кете береді? Саған тек қана қайғысын айтып, ал қуанышын жасыратын адамға ешқашан сенбе. Уақыттар зымырап өтетін 5 күнде, жаныма жақын деп сенбеші ешкімге, бұл тағдыр сенікі, жаз қайта басынан, өтетін, кететін, сынаққа дес берме. Ақ көңіл адал дос қайдасын, ескертіп қоятын айласын, жалықтым жасанды жандардан, ойлайтын басының пайдасын. Біреулер ісіңе құмартып, біреулер жатады мың артып, орынсыз өтірік мақтаудан, орындыз айтылған сын артық. Бақ деген құс ұшады да кетеді, тақ деген түсіңе кіреді де кетеді, байлық деген мұз ерейді де кетеді, мәңгілік қалатын адал іс. Табыс ерте тұрған адамға келеді деп есептеледі. Жоқ, табыс жақсы көңіл күйде оянған адамға келеді. Кейде сені шаршатады туысың, киім кір жуса кетеді, көңіл кір айтса кетеді. Көңілдегі құпияңды көзің айтып қояды. Құдайға сенсең құстай ұшасың, адамға сенсең мұрттай ұшарсың. Сенімді жоғалтып алмайық. Адамның түбіне жететін ұрлық, адамды қасиетінен айыратын өтірік, адамды ақылынан айыратын көре алмаушылық, адамды ағайыннан айыратын өсек, сау адамды ауру қылатын сөз бен көз. Кедей іше алмаған сүтті байдың байланып тұрған итті ішкен заман. Бай байу үшін тырысады, кедей кедейіне болсады. Аллаға жағам десең азаншы бол, ағайынға жағам десең қазаншы бол.
Не нәрсеге де сабыр қыл, барды қанағат тұт, әйеліңнен де осыны талап ет. Сол кезде ғана өмірдің барлық тосын жағдайларына қарсы тұра аласыңдар.